yejidka yetiman fa'awa. Sodan keyin va vajadaka degende alam yejidka degan so'z bu yerda qizlar. Ma'no ретінде alam yejidka dallan fahad. Seni adasqan kuyda taup sаған alam yahdika егерде толық сол alam деп айтсақ, бәрін осы шақта мәжзум ретінде айтуға болатын еді. Алайда мағына жағынан өткен шаққа атып етіле береді. Бастағы болымсыздық мағына бұл жерде де қамти береді мағыналық жақтан. Алайда форма жағынан өзгермейді. Өткен шақ. ووجدك عائلا فأغنى. A'ilatun деген сөзді білетін шығарсыздар сіздер. Семья деген. Негізі аилун деген кедей дегенмен қатар өзі етістіктен туындаған сөз ма? Аля яулу деген етістіктен кедей болды дегенмен қатар мұқтаж болды. Немесе керісінше күнкөрісін қамтамасыз етті, семьясына қарады десек те аил деп айтамыз. Сондықтан контекстке қарауымыз керек. Бізде қазір мұқтаж күйде таппады ма, саған сөйтіп байлық бермеді ма деп бұл жерде аят тағы да әлам яжидке атып етіліп тұр қыздар. Ағына етістігі Мәсәд сүресінде келгенде біз пайда бермеді деп аударған едік, яда не пайда берді саған деп. Бұл жерде байытты деген мағынасын алдық. Ағына байытты. Негізі бұл етістік 4-ші бапта келіп тұрған етістік қыздар, көріп тұрсаңыздар. Түбірі болатын болса бай болды деген етістік қой оның негізінде. Сол бай болды деген етістіктен байытты деген етістік шығып тұр бұл жерде. Ғания яғна деген етістік негізінде әртүрлі мағынасы бола береді. Қызық бұл етістіктің мағынасы өзі. Ла юғни анка деп келсе, мысалы, яда болымсыз түрде келсе, саған пайда бермейді, сені байытпайды деп айтпаймыз ғой, пайда бермейді деп те аудара береміз. Бұл жерде тікелей байытпады ма деген мағынада. Тағы да болымсыздық мағына келіп тұр. Бұл болымсыздықты беріп тұрған не дедік біз? Алдыңғы аяттарда да осылай келді. Мына жерде болымсыздық қосымшасы еш жоқ. Бастағы әлем яжид дегендегі сол болымсыздыққа байланысты біз мына жерде сені таппады ма күйінде көріп, сені байытпады ма деп, тіпті мына жерде көріп деп жалғастырып жіберу себебі мына фә келгендіктен. Көрді, артынан сразу саған осындай бермеді ма деген мағынада. Ағына юғни деп келді. Тәпсірінде وَوَجَدَكَ فَقِيرًا сені кедей күйде тапты, فَأَغْنَاكَ және де саған байлық берді. Тағы да тақрири ретінде бағанағы әлем келгендіктен, тақрири ретінде келгендіктен мағына болымды негізінде. Таппады ма? Емес, тапты ғой. Сөйтіп саған жәрдем етті ғой, байытты ғой, сөйтіп саған баспана берді ғой деген мағына ғой бұнда. Болымсыздық, тікелей болымсыздық емес. Иғрабы тағы да ұқсас. Уау харфу атып, ваджада фи'л мадин ма'туф атып етілген. Тағы қараңыздар, мына жерде әлем яжид деп дұрыс атып етіп тұр. Көрдіңіздер ма? Жаңа мен сіздерге айттым ғой, кей кезде мына автоматически жазған кезде қате кетіп қалуы мүмкін дедік. Негізі мына жерде ваджадаға атып етіліп тұрған жоқ, әлем яжидке атып етіліп тұр. Яфымыз етістікке қосылған не дедік қыздар? Етістікке қосылған замирлерге не дейміз? Мафулун бихи. Мафулун бихи. Сондықтан фи махалли насби мафулун бихи болып тұр. Аиланың екінші мафул немесе хал дедік. Біз хал дегенді қалдырдық. Халімізде мәнсуб. Қандай күйде сені тапты деген мағынада. Фәағына фәміз фәғатыфа, алайда бірден артынан болғандықты білдіреді. Маътуф тағы да уәжадаға екінші етістіктерді почему-то уәжадаға атып етті. Бұл да негізі атып деген кезде бұл жерде мынаны білдіргісі келіп тұр қыздар. Жағаға екінші етістікті ана жерге атып етті дегеніміз нормалде біріншіге атып етті керек та, ең бірінші тұрғанға. Бірақ ана фәні алдындағындан кейін бірден келгендіктен сол уәжадаға атып етуі соған байланысты. Жаңа мен сіздерге түзеттім ғой мынаны,
Екіншілерін все-таки уәжедаға атфетті біз оны қайтадан өзгертейік. Қайтадан түсіндірейін қыздар. Негізі бұлардың барлығы басындағы әлемға атфетіліп тұр. Бірақ мағыналық жағынан сені тапты да пана берді. Сені тапты да байытты дегенде сол табуына біраз байланысты деп сол жерге атфетіліп тұр. Алайда негізінде атфетілген бір етістікке басқа бір етістік атфетілмеуі керек. Бірақ мағыналық жағынан анадан уәжедадан кейін бірден орындалғандықтан бұны сол жерге атфеттір. Яғни екіншілерін уәжедаға, ал біріншілерін әлем ежитке, уәжеданың өзін әлем ежитке атфетсе, екінші етістіктер фәмен келгендерді уәжедаға атып еткен екен. Келесі аятымыз нестағиду билlah. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Бұл үш аят өзі бірдей формада келеді қыздар. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Әмма келсе фәмен келеді деп бұрынғы аяттарды да көрген болатынбыз. وَأَمَّا السَّائِلَ сұраушыға келетін болсақ, فَلَا تَنْهَرْ. Оны зекінме. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ. Ал нығметіне Раббыңнан келетін болсақ, онда ол туралы айт деп үшеуі бірдей формада келген аят. Бұл үш аятты бірге талдайық. Яғни біріншісін түсінсек, ары қарай дәл сондай формада келді деген сөз. Әмма ендеше, мына жердегі фәнің мағынасы, әммәл етима, яғни жетімге келетін болсақ деп аударсаңыз да болады. Ендеше жетімді қорлама деп тікелей аударып қараңыздар. Ал жетімге келетін болсақ, онда оны қорлама. Негізі сөзбе сөз аударсақ, осындай жетімге келетін болсақ, онда оны қорлама. Әмма деген қосымшаны көрсеңіздер, оның ол шарт қосымшасы болып саналады. Жауабының басында міндетті түрде фә болып. Негізінде бұл сөйлем лә тақхар әл-ятима деген сөйлем ғой бұл. Содан кейін не істеген? Әл-ятиманы алдыға шығарып жерге. Сөйткенде лә тақхар деген. Ол түсінікті ма? Осылай келтіргеннен кейін басына жаңағы әммәні қосқан, мына жерге де фәні қосқан. Түсінікті ма? Яғни біраз вниманиеді аударып жетімге келетін болсақ, оны әсте қорлама деген сөз. Қахара етістігі негізі мойын идірді, өте көп бағындырды деген сияқты мағыналар бар, бірақ мына жерде контекстке қарай қорлама деп аударма беруі. Мойын идірме, яғни басын бүктірме дейміз ғой біз мысалда, сол мақсатта, яғни ұялтпа, қорлама деген мақсатта қорлама деп аударуымыз мағына жағынан бұл жерге дұрыс аударма болып келген. Яқхарымыз тақхар болып кетті. Неліктен? Яқхар болса мағына не, тақхар болса мағына не? Сен деп. Енді ләден кейін етістіктің соңын көріп тұрсыздар ма? Жәзім болды. Өйткені ләді жәзім жасайды. Бұл болымсыздық ләсі емес, бұл қиым салу ләсі қыздар. Қиым салу ләсі болғанда соңы болымсыздықтан дамма тұра береді. Ал лә деп, мысалы нормалде лә тақхару десек, ол қорламайды. Ол қазір қорламайды, ол вообще қорламайды. Келешекте де қорламайды деген мағына. Қорлама десек, қахарымнан қорқып деп жатамыз ғой, сол қахар дегенде ашуы деген мағына ғой. Енді қахар деп жатамыз, Алла Тағала барлығына құдіреті жетеді, бәрін мойындатады деген сияқты мағынада. Тәпсірінде фәлә туси әсә юсиу деген етістік, жаман жасама дейді. Нені жаман жасама? Муамәлә, мәмілеңді. Мен мәмілеңді муамәләті мән фақада әбәху фиссиғари. Кішкене күнінде әкесін жоғалтқан, әкесінен айырылған кісіге мәмілеңді жаман етпе, яғни жаман мәміле жасама. Уәлә тазуллаху, оны қорлама. Яғни тәпсірінде де сондай түсініктеме берген. Әмманың өзінен келетін болсақ, фә'үл фасиха
ендеше олай болса деген мағынаны білдіретін. Әмманың өзі харфу шарт және де тафсил. Тафсил деген сөз былай ажыратып. Мысалы, жетімді қорлама десек, әшейін айтып тұрмыз. Жетімге келетін болсақ, оны қорлама деп біраз бөліп айтып тұрмыз да. Сол бөлетін қосымша дейді. Әл-ятима мәфғул бихи. Табыс түрінде келіп тұр, көріп тұрса тікелей. Мұқаддам деп айту себебі етістіктің алдына шығып кеткен. Фәлә, мына жердегі фәміз рабита, байланыстырушы, ли жауабы шарт. Шарттың жауабының басында келіп тұр. Әмма шарт болатын болса, соның жауабының басында келеді дейді. Ла нәхия, нәфия емес, нәфи емес. Ла нәфия, яғни тыйым салушы ла. Тақар, нәхия дегеніміз мына ләмізді ләм сияқты қыздар. Ләм сияқты болғандықтан ол етістікті жәзім жасайды. Сондықтан етістігімізге мәджзум дейміз. Bila. وفاعله onun faili mustatir jasırın takdiruhu ente içinde var. Ey la taqharhu ala malihi. Yani malına байланысты sen onu hor көрме. Негізі мына жетім дегенде ол жетім кедей де болуы мүмкін. Немесе